Жоқ, тұра тұрыңыз. Сіз жауап бермеңіз, сұрағыңызды қойыңыз. Кірген кезінде неге мен келгеніме қарсы болдыңыз? Неге наразылық білдірдіңіз? Неге анай сөз? Енді жауап беремін десеңіз, жауап беріңіз. Неге қарсы болдыңыз ба келгеніне? Қайда? Дүкенге? Қашан? Оқиға барысында. Оқиға күні. Мен Нұрболдың келуіне мен қарсы болғам жоқ қой. Мен білмеймін да Нұрбол келеді или келмейді. Естідіңіз бе? Неге маған пышақ алып оқтадыңыз? Мен сізге пышақ алғанда сізге пышақ сілтегенім жоқ қой. Сіз өзіңіз не айттыңыз? Шерзат денсаулығын қойып тастайды дедіңіз ақшаны переводтағаннан кейін. Мен не керек жігіттер дедім ғой сендерге. Сұрадым ғой. Ем жасап берейін, ақшасын берейін. Ішімдік десең ішімдік, кафе десең кафе, больница десең больница, ем жасап бәрін айттым ғой. Енді мен сендерге не қалды енді ол жерде сұрамаған. Жігітше мойындашы, не қалды? Жақсы, келесі сұраңыз. Рахмет. Қойыңыз. Мен Әскензад Аяқанұлы. Осы аяқ асты жазым жағдайға Шерзаттың қаза болғанына қатты өкінеміз, шынайы кешірім сұраймыз. Мен сізге қояйын деген сұрағым, сіз айтып жатсыз. Мен ұрғаннан кейін сіз айтып жатсыз деп мен жездені танимын. Олай керек емес. Дархан, мына жерде тұра тұрыңыз, мен айтайын. Сұрағын тыңдамаңызшы. Бұл айтатын сұрақ мен уже түсініп отырмын. Жоқ, тыңдайық. Бұл екеуміздің арамызда сөйлесіп тұрған бір уақыт болғанда жоқ. Бұл кісі мен... Жоқ, сіз айтпаңыз, сұрағыңызды қойыңызшы. Мен соны айтайын дегенмін. Сіз жауап бермеңіз, сіз жауап берген кезде өзіңіздің ұстанымыңызды айтасыз. Мен қараңыз, Дархан, жарайды мен сіз түсіндім. Қараңыз, Дархан, мен сіз түсіндім. Сіз ойлайсыз, мен жаңа жездеңізді жайлы әңгіме айтпады деп. Жездеңізге не үшін звондадым? Ол жездеңізде, әпкеңізде маған осы жерде көрсетіп тұрады, что мен екеуміздің арамызда болған әңгіме жайлы мен звондадым, бірақ ала алмадым. Мен саған ескерттім, мен сенің жездеңді танимын деп. Жоқ, мен жездеңіз танысаңыз, мен көріп тұрсыз қандай жағдайда екенін. Мен сені арашалап алдым ғой енді. Не істейін енді? Мен саған айттым, ауруханаға барасың ба десем, тыңдамай сен кетіп баратсың ғой, жігіттерің шақыр. Не істейін енді? Қанша жалынуым керек саған? Мен сені ұрдым ба? Екеуіңіздің араңызда ондай... Әскентай сотталушы Әскентай. Айтпаңыз, сұрағыңызды қойыңызшы нақты. Жақсы, егер сұрақтарыңыз туындап жатса, ойланып алыңыз, келешекте де қоюға болады, өз жауап берген кезде. Сотқа жауап бергеніңізге рахмет. Құрметті жәбірленуші, отыра беріңіз. Шығып кетсем бола ма? Қазір. Сіз қазір мына кәмелет жасқа толмаған сотталушыны түсінген бойынша ешқандай талап тілек қоймайсыз, дұрыс па? Ешқандай талабым жоқ. Ал басқа сотталушыларға өздеріңіз пікіріңізді айтыңыз. Енді бұлай айтатын болсақ, жалпы біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан деді ғой. Мен әділетті шешім күтем болғаны. Ешкімге жала жауып, ешкімнің ақ қарасы, ешкімнің ешқандай ақшасы керек жоқ. Тек жаңа келіп кетіп жүрген ана жігіттер болсын, басқасы болсын, менің отбасым ешкім мазаламасын. Жеке әңгімелерің болса, мен өз сөзіме, өз іс-әрекетіме қайсына болса да жауап бере аламын. Ал баламның қанын төккен бұл жерде. Жақсы. Тыңдаңыз, сот мырза. Баламның қанын төккен, олар жауап беру керек. Рахмет. Сот үзіліс жасайды 20 минутқа.